Кей бір сақтан сәлем. Ойбай, достар, мына келіп қалғаншы, ё-моё, бірақ ұрды бізді. Сәлем, достар, достар, сіздермен бірге мен, Ернар. Достар, бүгін біздер мынау Фоксиді өтіп тастайтын боламыз. Так, мынау не үшін тұр? Біздің үй жақта жүрмейтін еді ғой, ё-моё. Так, мынау бізге жол көрсетіп тұр ма или мына жақта да, достар, тағы біреу тұр. Так, ей, немене бәлесіңдер сендер, біздің үйге келгенсіңдер ма? Базар жоқ, достар. Бүгін біздер дегеніміз мына сәлем көрші, мына жаңа түрі, достар. Бұл соңғы рет сәлем көрші түсіруім болады, достар. Ал несі, достар, осыған максимально, ей, мына келе жатыр екен, мә саған. Так, лайк басып тастап, достар, тіркеліп кетейік. 1000 подписчикке, достар, біз жеттік. Енді біздің мақсатымыз, достар, 2000 подписчик болады. Давайте, достар, соған жетіп тастайық. Сіздерге барлықтарыңызға рахмет. Так, мынаның басына кигізіп жіберу керек па? Не істеп тұр мынау? Ё-моё, мынаны қараңдар, талтаң талтаңдап жүр, жүр ғой мынау, талтаңдап тұр еще. Мә саған, ё-моё, тие ма, тимей ма мынаған? Базар жоқ, терминатор десе, терминатор екен мынау. Ой, так, ей, мына жүгіріп кетті ғой, ё-моё, ей, мә, мынау ұстап алды, достар, көрдіңіздер ма? Базар жоқ, достар, мынау деген эффектісі мықты жасапты, базар жоқ. Так, біздің үйде дегеніміз, мына жақта да, ей, мынау кімнің аяғы, достар? Мынаны қараңдар, біздің екінші этажда мына бөлме ма? Так, бұл бөлмеде жоқ екен. Так, бағанағы, ей, мә, достар, біздің деген жағымыздан кигізіп жіберді ғой, базар жоқ. Мына ойында, достар, өте қиын болмақшы. Бұл финальный босс деп аталады, достар, соңғы мықты Фокси болады, достар. Ал ендеше, достар, біздің үйді білеміз енді, ана үй, ананың үйіне барып, достар, біз тез тез ұтып тастауымыз керек. Так, мына жақта да біреу бола ма? Мә, достар, болады екен, біздің жағымыздан тартып жібереді. Сосын мына бала ентігіп ентігіп әйтеуір дегенде, достар, тұрады екен. Так, деген тез тез тұрса, е, бола, ё-моё, 2 сағат жатқанша анау сені ұтып тастайды ғой. Так, біз кетіп бара жатырмыз, достар. Мына жақта деген біздің үй деген, ана заттарды алайық. Ана екі, бірінші, екінші этаждан шығу керек біздің үйде, достар. Басқа жерінде жоқ па екен ондай? Екі, так, үш жерінде ма болды, төрт жерде ма? Так, ой, ана келе жатыр, ё-моё, келе алмайтын шығар деп байқашы. Үйіне бағанағы заттарын қойып кетіп жатыр мынау деген. Е, не қарайсың енді талтаңдап? Қарасаңдаршы, достар, жүрген талтаң талтаң еткізіп. Так, кән, зерттеп көрейік, достар, жақыннан. Бұл дегеніміз негізі, достар, финальный босс болу керек. Так, талтаң талтаң деп жүр. Жарайды, жүре берсін. Бұл өте қатты жүгіреді, онсыз да бір дыбыс шығарады ғой, достар, көрінеді. Қуған кезде бір бәле, бір бәле деп айтады да. Мынаны лақтырайық, үй үстіне шығайық, достар. Ана жақ, е, мына келе жатыр ма? Ё-моё, келе алмайсың бәрібір. Ё-моё, мына жақта секіреміз. Ал ендеше, мынау не істеп тұр? Терезесін сындырып көрейікші, келе ма, келмей ма? Ана баг болып қалған сияқты, достар, қазір көру керек. Ё-моё, мына ала салайық енді, ана немен сындырамыз басқа? Так, отырып алайық, құлап кетпейік ең бастысы. Е, достар, мынаны қараңдар, мынау мына жаққа деген қысылып қалған. Ё-моё, мына қайтадан бізді ұрып жіберген болатын, біздің аяғымыз бірақ ана жақта тұр, достар. Мынаны қараңдар, мынау қысылып қалған, достар, мынаған баг болып қалған. Осы багты қазір шешетін боламыз. Так, е, не алып тұрсың? Ё-моё, мынау бес қалай қалай жүгіреді, қараңдар, мынау флеш қой таза тұрған деген. Так, мынаны алайық, мынау қазір тебеді да и бізге қарай келе ме екен? Так, тепті, давай, жақсылап деп. Ойбай, достар, мынау келіп қойды, ё-моё. Так, бұны, достар, проблемасын шештік. Бұл болмаса, достар, қызық болмайды. Так, ана артын ашайық, достар, мен мынаны алып алған болатынмын. Так, енді біз орнына үйдің артына баруымыз керек. Так, мынау не істеп жатыр? Мынау картинка алып тастай салайықшы. Так, қайдасың, қайдасың, ей, Фокси? Мына екінші этажда жүр ма? Че-то екінші этажда жүрген сияқты. Ана, ана, ана жүр, ана жүр. Е, е, бізді көріп қалмасын мынау деген. Тез мына коробка керек болады. Ей, достар, ана көрді, қаш, қаш! Ей, мына қай жақтан келіп алды? Ё-моё, мынаны қараңдар, жаман тез жүгіреді екен, достар. Мынаны біз алқа секіріп алып жіберетін боламыз бізге. Ей, ё-моё, мына келе жатыр. Ё-моё, достар, бізді тағы ұстап алды. Мынау немене бар, жаман тез жүгіреді, еще телепорт істей ала ма, бір бәле, достар. Мынау дегеніміз бүгін бізде осы соңғы рет, достар, привет сосед болады, сондықтан тіркеліп кетіңіздер. Ананы қараңдар, жүрсін талтаң талтаң, талтаңның Талтаңбай ғой мынаның аты, Талтаңбай. Ей, бізді көріп қойды ма? Е, қаш, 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 қаш! Мына лақтырып жібере салайық, достар, керек емес бізге магнит. Ё-моё, мынау деген скорость нормально бірақ, ә, или, достар, қайсысы сіздерге үшеуінен, Фредди Фазбер ма, осы ма, қайсысына, достар, лайк басып тіркеліп кетіңіздер, соны комментарий жазып кетіңіздер. Бүгін Брейнротта немесе Брукхейвенде видео салынатын болады, құдай қаласа. Так, мынау не істеп тұр? Мынау ойлана салады екен да, тұрып тұрып не істейтінін. Так, мынау мына жаққа қарай бара жатыр, үй мына жақта тұра ма, не істейді ол? Так, үйіне тез тез кіріп кетейік, есігін жабамыз да, мынаны тез тез ашып, бізге ана керек та ключті алатын боламыз. Так, ана келіп қалмай тұрғанда. Так, не істеп тұр анау? Так, достар, мынау не алып тұр өйтіп? Че-то, че-то подозрительно. Ана қолдарын қараңдар, майысып кеткен, арқасын, аяқтарын қарасаңдаршы, немене бәле болып кеткен мынау? Әбден қорлық көрген қуыршақ сияқты анау. Ей, ей, ё-моё, ұстап алды ғой мынау деген. Тыныш тұрады да, достар, ұстап ала салады екен, ә. Так, мынаны үйдің артына баратын боламыз. Мынау қай жақта жүр? Үйдің артында жүрген жоқ шығар да. Так, тез барып, достар, мынаны ұтып тастауымыз керек әлі. Болды, достар. Так, ашып жіберейік мынаны. Так, үстіне көтерілейік, анау көтеріле алмайтын шығар. Ё-моё, келе жатыр анау. Так, қай жақта келе жатыр анау? Терезесін сындырды. Так, келе, ой, бо, келді мынау. Шыға алмайсың да бәрібір, қоя салсай, родной. Так, так, ей, мынау не істеп жатыр? Е, достар, мынау шығып, е, ба, достар, мынау шығып жатыр. Давай, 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 қаш, қаш! Мына жаққа сыя ма екен бұл, сыймай ма екен? Келе ме екен, достар, келмей ме екен? Ё-моё, келмей ақ қойса, жақсы болар еді. Так, мынау шыға ала ма, шыға алмай ма өзі? Ё-моё. Жаман ғой мынауың дегенім. Как келмесе, мә, мына мынандай тағы қойып қойыпты, қараңдар, достар. Бұл есікті ашқанда ғана әсер етіп болмай, мынаны алып алайық. Ей, мынау келіп қалды, ё-моё, тез, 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 мынаны ал, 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 мә саған, мынаны саған керек болады. Так, мына орындыққа отырып аласың. Так, біз анау екінші этажда жүргенде, достар, біз тез ұтып тастайтын боламыз. Так, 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 ей, ей, ай, ё-моё, достар, үй аштым мен мына бөлмені. Так, мынау бізді жағымыздан бір ақ ұрды. Мынау тез тез ентігіп тұрамын дегенше, анау келіп қалатын болды ғой, босай тез, ё-моё. Так, мына есікті ашып жіберетін боламыз. Так, мына жақта дегенбіз. Ей, не болып қалды мынау? Че-то баланың басы тимей қалды. Есікті ашсай тез. Так, мына есікті ашамыз да и кіріп кететін боламыз. Ей, давай, Фокси. Так, достар, мына жақта дегеніміз, біз бірінші подвалда отыратын боламыз. Мынаны аш, бірінші мынаны ашып кіреміз ба или мына есіктен кіруге бола ма? Так, мына есіктен кіруге болмайды екен мынамен. Значит, достар, біз айналып баруымыз керек, менің ойымша. Так, мыналарды ашып, достар, айналып барамыз. Так, мынау мына жақтан да кіруге болмайды. Ё-моё, не істеп тастаған? Ой, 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 достар, мынаны қараңдар, мына тұрсын, қараңдар. Мә, ана білмейді деп ойлайды едім. Ой, ё-моё, қалай ұрып тастады мынау бізді? Ана есіктен кіргенде ұратын еді ғой. Так, жарайды, ентігіп, ентігіп тұрамын дегенше, уже ойынды бізді айырып тастайтын болды, біз қамап уже, ё-моё. Так, мына жақта бөлмелерді ашып шығатын боламыз. Ей, кетші, мә саған. Е, мынау ешнәрсе болмай ма? Бұны қалай кетіруге болады? Ай, тағы ұра ма? Надоел уже мынау дегеніміз, достар. Уф, қашан бітеміз енді мына ойынды ұтып? Так, мыналар бізді ұра берсе, достар, өйтіп, мынау өте финальный босс, ол мықты, достар, мынау дегеніміз. Бірақ бізге ешнәрсе кедергі бола алмайды ғой, достар, білесіздер. Сіздер үшін мен бұны ұтып тастауға тырысамын. Так, мынаны енді өшіріп, мына есіктер арқылы баруымыз керек басқа түрін. Ойбай, жағымнан ұра берді ғой мынау. Так, басқа түрмен ұтып кететін боламыз, достар. Ал ендеше, мынау тұрамын дегенше енді қанша уақыт өтеді? Так, тұрды. Ал, достар, мына жақта дегеніміз, біз дегеніміз мынау келген болатын. Мынаны ашып кіріп, и так, мынаны аш. Ой, ё-моё, қорқытып жіберді ғой адамды деген. Так, тез, тез болсын, е, бош, е, тез тұршы, ё-моё, ұтқың келмей ма, немене бәле? Қазір сені быт-шытын шығарады ана Фокси келіп. Так, кеттік. Ал, бірақ жағынан жаман ұрды. Так, мынаны қараңдар, толтырып тастаған. Мына жақта да бар ма? Жоқ болса екен. А, жоқ екен, достар, мына жақта да жоқ екен. Так, мына ашылыпты, біз тоқты айырып тастадық қой өйткені. Так, мынаны бітеміз да. Ана тұрсын, қараңдар, мына тұрсын, қараңдар, мына жақта да біреу бар екен. Так, енді біз ана тоқты қайтадан қосып, қысқаша жолмен бара салатын боламыз, достар. Так, мына жақта деген, мә, басың айналады, мына қараңдар жүрсін. Так, мына бағана біздің жер, мына жақ, аха, мына жақ бағана қосатын жер. Басамыз, и мына ашылады. Так, бұны телевизор мынау не деп жатыр? Бір бәле деп жатыр, достар. И ана келіп жатқан жоқ па? Так, қаш, қаш, қаш. Ана, достар, дауыс шығып жатыр че-то, че-то, достар, дауыс шығып жатыр. Так, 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 ана жаққа баратын боламыз. Ё-моё, давай, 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 қаш, қаш. Мынаны ашып жіберетін боламыз. Бағана өйткені тоқты қостық қой. Так, ей, мынаны тұрсын, қара, мә саған. Ей, тоқта, лақтырылмай қалды анау. Мә саған деп лақтырып жіберетін боламыз. Так, анау келе жатқан жоқ қой? Ё-моё, келіп қалса, жаман болады неше. Так, күте. Ей, ё-моё, достар, мына келіп қалғанша, мә, енді ұтайын деп жатқан кезде немене ұстап ала береді енді, ол жақтан шықпайтын шығар да. Так, ендеше кеттік, тез ұтып тастайтын боламыз. Ал ендеше біздің соңғы мүмкіндіктері. Ей, достар, мына келе жатыр, ё-моё, енді ұтып кетті ма, немене бәле? Жаман тез жүреді ғой. Так, достар, біз мына жаққа келген болатынбыз. Ал мынаны жауып тастадым. Ал кеш, ал, ей, кеш, е, сен бірге бір шақырамын. Ей, мына тұрсын, қараңдар, кіре алмай, ақылы жоқ мына, көрінеді ма, достар, Фоксидің? Так, кеш. Ал ендеше, достар, біз ұттық.